Octagon, give me next fight with your stars Jonas Magard. Кәдімгі қол аяғым өзімен өзі жүрмей қалды кеше бой күні. Мәссаған. Мен андай характермен алып шықтым. Біз үшін олимпиада ол UFC да. Студия қонағы Найза лигасының экс-чемпионы және Октагон лигасының ММА жауынгері Дастан Амангелді. Сұхбатымызды Спорт Плюс телеарнасынан тамашалаңыздар. Octagon, give me next fight with your stars Jonas Magard. Кәдімгі қол аяғым өзімен өзі жүрмей қалды кеше бой күні. Мәссаған. Мен андай характермен алып шықтым. Біз үшін олимпиада ол UFC да. Студия қонағы Найза лигасының экс-чемпионы және Октагон лигасының ММА жауынгері Дастан Амангелді. Сұхбатымызды Спорт Плюс телеарнасынан тамашалаңыздар.